Қазақпын мен қазақ тілін, сақтайтын қазақпын мен қазақ тілін, мақтайтын тіл, өзге тілден бәрін біл, туған өз тілімді мен таңдаймын, қуанар едім, егерде барлығы сөйлесе қазақ тілді, әлемге құрметпен көрсетсе, шексіз махаббат менде қазақ тілге, арқа сүйер өткір тілім, бар бастысы менде, болашақ біздің қолда, болашақ бәрімізде, бірліктің арқасында жетеміз біз жеңіске, сыйластық бауырластық бізде әдет бол. Барлығы да керемет болады, кімімсіз ойлан. Бірлік болмай, тірлік болмас. Берекені көздеген ел мерекелі тірлік жасаудан жалықпас. Әңгіменің ашық бағдарламасының бүгінгі санында тіл үйрену оңай ма? Қазақ тілін тез әрі оңай меңгерудің қандай жолы бар? Тіл үйренуде қандай қиындықтар кездесе де деген сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Хабар арнасында әңгіменің ашығы, эфир тізгінінде мен Дәурен Бабамұрат. Ендеше ортаға алғашқы жұпты шақыруға рұқсат етіңіздер. Қарсы алыңыздар, танымал жазушы, тіл жанашыры Қанат Қасыбек мырза. Және де қоғам қайраткері, тіл жанашыры Асылы Осман апамыз. Рахмет, студиямызға қош келдіңіздер. Ендеше назарларыңыз экранда болсын, біздің журналистер арнай әзірлеген қысқаша блиц сауалнама. Өз басым қазақ тілін, орыс тілін, ағылшын тілін енді міне. Енді курсқа барып атырмын деп өтірік алдамай қойын. Жа интернеттен арқылы қарап үйреніп отырады. Жасым 35-те. Кеш емес әлі. Неге кеш емес? Мен үш тілін білемін, яғни ағылшын тілін, орыс тілін және қазақ тілін. Бірақ қазақ тілінде әзірге қиналып сөйлеймін. Бірақ мен ойымша ең бастысы қазақша сөйлеу. Жалпы өзіміздің қазақ тілімді, ағылшын тілін жетік білемін. 100% десем болады. Ал өзім сол екі тілді білем. Өзі қазақ тілімді және осы орыс тілінде. Өзге тілді үйренудегі мақсатыңыз не? Ол мысалға ағылшын тілі қазіргі таңда жетекші орында алады. Ол мысалға оқу орнына түссенде немесе жұмысқа орналассаң да ол өте қажет. Білгім келеді ол тілді, қатты білгім келеді, бірақ қанша оқысам да басынан бастап білмегесін, ол қиындау маған. Мен таза қазақша сөйлемеймін, мен үйреніп жатырмын. Егер сол тілді сүйіп тұрсаң, сол тілді үйренуге бір қадам жақынырақ боласың, егер сол тілді ұнатып тұрсаң. Қазақстанда көп адамдар, көбі деп айтамын, где-то 80% адамдар өз тілін білмейді. Мен түбегейлі қарсымын, одан да өз тіліңді үйрен. Басқа тілді үйрен қиналғанша. Қазір кезде Қазақстанда көбісі ағылшын және қытай тілдерін оқып отыр. Егер адам өзі мақсат қойса, онда любой тілді білуге болады, яғни көп тілді білуге болады. Өз тілімді білемін, орыс тілін білемін, сәл-сәл. Ал ағылшын тілін білемін. Бірек сөздерін білемін. Оған себеп оқыған жоқпыз. Сонда керек. Қызық бадым да мен өзім. Қанат мырза, енді жаңа бізде блиц сауалнамада бірнеше ұлғыздар жауап берді, бірақ ішінде ең негізгі мәселені айтқан жоқ. Осы мектепте, жоғарғы оқу орындарында қазақ тілі жүйелі түрде үйретіледі Қазақстанда, бірақ та дегенмен тілді неге меңгермедің деген сұраққа бір сонда бір дәстүрлі жауап бар. Себебі әдістемеліктер әлсіз, олар жоқтың қасы, аз немесе оқуға қиын деп айтып жатады. Осында бір дәстүрлі жауап бар. Бірақ осы сеңді сіз бұздыңыз, сіздің қолыңызда қазір міне сіздің төл туындыңыз, мына ситуативті казахский деген кітабыңыз тұр. Бұл үш томдық. Енді мынау көпшілік жұртқа мақтанып айтуға болады. Дәл осы Қанат ағамыздың туындылары сатылым бойынша Қазақстандағы дүкендер желісінде нөмір бірінші. Сапалап отырсаңыздар болады, қошемет. Енді дәл осы сандарды алған кезде менің өзімнің де қуанған жағдайым бар. Енді кез келген азаматта қуанған шығар. Неге? Себебі, яғни сіздің кітаптарыңыз бірінші орында сатылым бойынша болса, яғни
жұрттың, халықтың, қоғамның тілді үйренуге деген ынтасы бар деген сөз емес пе? Себебі бұл кітаптың ең негізгі мақсаты мен міндеті, яғни қазақ тілін меңгерем деген адамға, яғни өте тиімді, оңай және ыңғайлы құрал. Солай емес пе? Дәл қазір қазақ тілін көпшілікке меңгеруге не кедергі? Қысқа нұсқа. Енді адамдар әртүрлі ғой. Адам тіл оқып жатқан адамдар да енді балабақшадағы балалар бар, мектепте бар, студенттер бар, ересек адамдар бар. Әрқайсының енді өз топтарының өздерінің бір мүдделері болады. Оларды үйретудің өздерінің қолайлы тәсілдері болады. Мен енді менің кітабым ересек адамдарға арналған, сосын орыс тілдерге арналған. Бірақ жалпы дегенмен, қоғамның қазақ тілін тез оңай меңгеруіне не кедергі дәл қазір? Ешқандай кедергі жоқ, ынта болса, ынта болса. Яғни ынта кедергі, ынта жоқ дейсіз ғой. Жоқ, ынта, сосын мен бір нәрсе айтайын сізге. Мен өзім мынау көп ынта да қажеттілік те бар көп адамдарда. Бірақ мен бір нәрсені байқадым. Осы қазақ халқының, қазақ мәдениетін жақсы көріп кетпей, тілді үйрене алмайсыз. Өте жақсы. Міне. Мен өзім соны байқадым. Адамды өзі қанша оқиын десе де, ынтасы бар болса да, оған енді қажеттілігі бар болса да тілдің. Бірақ енді сол қазақ мәдениетін сондай жақтырмаса, жақсы көрмесе, жалпы қазақ халқына сондай бір сүйіспеншілігі болмаса, бәрі бекер, оқи алмайды тілді. Өте жақсы, өте жақсы. Асыл апа, енді сіз кәдімгі тәжірибесі бар филологсыз ғой енді ең бірінші. Асыл апа, осындай пікір бар қоғамда. Бұрынырақта тіптен кеңес одағында, кеңес заманда да қазақ тілін үйренетіндер және қазақ тілінде еркін сөйлейтіндер көп болған. Себебі сол кездің әдістемеліктері, методикасы, қазақ тілін үйрету тәсілдері дұрыс оңай бір ыңғайлы болатын деп жатады. Кейінші соның бар бұзылып кетті дейді. Қалай қарайсыз? Тіл деген нәрсе ол ұлттың жаны. Ал тілдің жаны ол сөз. Ұлттың үні тіл, соны ұғып түсіне білу керек. Менің түсінігімде сіздер айтасыздар бұрын сондай болды дейді. Қазіргі тілді меңгеруге ең негізгі біріншіден адамда ниет, ықылас, құрмет болу керек. Сүнінгенге қалай болған күнде де ол тілдің қажеттілігін арттыруымыз керек. Ол тілге талап болу керек, ол тілге сұраныс болу керек. Қазақ деген халық өте тілге бейімді халық. Мейлі қайсыған болса да алғырлығы да бар. Бір жақтан екінші жаққа ауып кететін жағымыз да бар. Сіздер қараңыздаршы, қазақтың алыптары сол тіл үшін Ахмет Байтұрсыновтар қалай күрескен. Сөзі жоғалған ұлттың өзі жоғалады деген. Олар тілдің қадір қасиетін білген. Біз тілдің қадір қасиетін білдіруге әлі де біз кенжелеп жатырмыз. Методикадан дейміз. Менің түсінігімде тілді білуге ең алды менен ниет ықыласы болу керек те, сөнеген сол мен осы елде тұрмын ба? Осы елдің тілін білуге, мемлекеттің тілін білуге тиістіміз. Ана тілі деген бар. Сөнеген мемлекеттің тілі деген бар. Ана тілі әркімнің өз үшін керек. Біздің Қазақстанда әркімге сондай еркіндік берген. Ұшу алаңын жасап берген біздің елбасымыз саясаты менен әркімнің. Бірақ кім қандай биікке ұшу кереген, оны өзіміз жасай білуіміз керек дегенді айтқан болар едім. Міне осы тұрғыдан келгенде әркім өзінің ана тілін біліп сөйтіп жатыр. Әдеп ғұрпын салтын міне достық үйінде оқытып та жатыр. Бәрімізге аянды. Әрбір ұлттың өкілі өзінің әдетін, ғұрпын, салтын, тарихын бәрін сақтап дамытып жатыр. Кенжелеп жатқан не? Кенжелеп жатқан мемлекеттің тілі. Ол қазақтың тілі. Яғни қазақтың тілі ана тілі жалпы ұғым. Сіздің де ана тіліңіз бар, менің де ана тілім бар, осы отырғанның бәрінде ана тілі бар. Ал енді мемлекеттің тілі ол қазақтың тілі. Бұл қазақ мемлекеті, сондықтан қазақтың тілі. Олай болатын болса, мемлекеттің тілі баршамызға ортақ. Міне. Ол сол ортақ тілді білуге ынта, ықылас, ниет керек. Қымбатты көрермендер, ендеше ортаға келесі жұпты шақыруға рұқсат етіңіздер. Қошаметпен қарсы алыңыздар. Қазақ тілінде сөйлеп,
қазақша ойлайтын өнерпаз жігіт Марселен Камате. Жаңа ғана біздің бағдарламаны осы жігіт өзінің бір ерекше туындысымен ашты. Марселен, қош келдің. Және де болашақ журналист Анастасия Ульченко ханым. Студиямызда қош келдіңіздер. Тағы да арнайы біздің журналистер әзірлеген қысқаша бейне сюжет. Назарларыңыз экранда болсын. Тіл үйрену, әлемді тану кілті. Өйткені тілін меңгеру арқылы өзге халықтың рухани өмірін, оның тарихын тереңірек тани аласың. Танысып қойыңыздар. Бұл Ольга Спирина. Қазақ тілін жетік меңгерген Оля, қазір қазақ тілін өзге ұлт өкілдеріне тегін үйрететін арнайы орталық ашып, еңбектенуде. Біз негізі сабақта не істейміз? Ойын ойнаймыз. Сабақты ойын ойнаудан бастаймыз. Қолтырауын деген ойын, крокодил. Бұл ойында әдетте бір сөзді жасырады, және де сол сөзді бет қимылдары, дене қимылдары арқылы түсіндіреді. Ал бізде speaking club болғаннан кейін біз сол сөзді сипаттап түсіндіреміз. Яғни басқа сөздердің көмегімен мен сол сөздерді алдын ала дайындап қоям, қатысушыларға таратам. Қатысушылар бірінен кейін бірі шығып, жаңағы сөзді қазақша барынша мүмкіндіктері келгенше түсіндіреді. Және де бұл, біз сол сөзді табамыз. Әр сабақта біз 25 жаңа сөзді үйренеміз. Оля сабақ барысында Абайдың қара сөздеріне де талдау жасайды. Оляның айтуынша, бүгінгі таңда қазақ тілін үйренемін деушілердің қатары күн санап артып келеді. Қазақ тілін не үшін үйреніп жүрмін? Негізі мен қазақ жерінде Қазақстанда туғандықтан қазақ тілін білу менің парызым деп санаймын. Сондықтан бала кезінен бастап қазақ тілін үйреніп жүрмін. Басында мен қазақ балабақшаға бардым, одан кейін қазақ мектепте оқыдым, және де қазақ түрік лицейді бітірдім. Бұның бәрі менің қазақ тілін үйренуіме үлкен әсер етті. Ал Анастасия Ульченконың мектеп кезінде сүйіп оқыған пәні қазақ әдебиеті. Ол болашақ журналист. Қазақ тілін меңгеру мен үшін оңай. Себебі күнделікті өмірде де мен көбінесе қазақша араласам, қазақша сөйлеймін орыс тіліне қарағанда. Ойлағанда да бірінші қазақша ойлаймын, одан кейін орысша ойды жеткіземін. Бүгінгі таңда тіл үйренемін деген адамға барлық жағдай жасалған. Оқулықтарды оқып, сөздікті қолданып, болмаса арнайы орталықтарға барып өзге тілді меңгере алады. Тіпті ақпараттық технология дамыған заманда кез келген тілді ғаламтор арқылы үйренуге болады. Анастасия, жаңа сюжеттен сізді көрдім ғой. Бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, мен тіптен қазақша ойлаймын деп. Я дәл солай. Қазақ тілі шексіз бай, мықты және шырайлы тілдердің бірі. Өмірдің алмастай қырын, абзал сырын түсіне білумен де басты себепкер осы қазақ тілі. Мен өмірде көбінесе қазақша сөйлеймін. Бұл мен басқа тілдерді меңгермеген белгісі емес. Отаным Қазақстан болғандықтан қазақ тілінде, яғни мемлекеттік тілде сөйлегенді жөн санаймын. Мемлекеттік тілде, яғни қазақ тілінде сөйлеу, бұл өз туған жерінді, елінді, отанды сүйе білу деген сөз. Өте жақсы. Ал дегенмен, қалай меңгердіңіз тілді? Меңгергенде бұл сұрақты жиі қояды адамдар. Кейде бұл сұрақтан қашқанды жақсы көрем, жауап бермей. Бірақ мен қазақ отбасында тәрбиеленген, мүмкін содан шығар, оны жетік біліп, тек қана тілді ғана меңгермей, қазақ халқына деген махаббатымды сол бала кезден, яғни қазақ отбасында тәрбиеленгеннен. Ал енді қандай қиындықтар бар қазақ тілін үйренуде, мәселен жетілдіруде? Қиындықтар, меніңше тек қана кітап немен шектелмей, практика жүзінде, яғни достармен, жандағы адамдармен Қазақстанда тұрғандықтан бір-бірімізбен сөйлесу керек. Мысалы, менің жан досым Марселен өзі бүгін студияда, екеміз бала кезден доспыз, көбінесе қазақ тілінде сөйлесеміз. Ұлтымыз өзге болса да, қазақ тілінде тілдесеміз. Өте жақсы, сабалағасыңыз ол. Марселен, айтпадың ғой бізге, Анастасиямен дос екесің. Иә, біз дос. Көшеде қазақша сөйлесіп көрсақ, елдер таң қалып, мә, екеуі басқа ұлт қазақ сөйлеп тұр ғой деп. Кейде өзіміз түсінбей қаламыз, неге сонда көзқарастар неге бізге қарап жатыр дегендей. Сіз қалай меңгердіңіз мәселен? Енді әлхамдулла оң жағында Қанат аға деп айта берсем болатын шығар аға, Қанат ағаның кітабымен
керек заттарды қанат аған кітабынан алып, керек заттар мектеп жағынан алып. Енді қанат аған кітабының екіншісі бірінші бөлмені афроқазақтар алдында тұрған інім Крис отыр. Афроқазақтар бүкіл кітапты оқып, бір-бірімізге түсіндіріп, іште көп несек көп заттар бар. Тойға өзіміз тамадамыз, тойға шығаратын сөздер, Наурызға құттықтау, және де басқа сөздер. Сол үшін осы сәтті пайдаланып, қанат аға сізге үлкен рахмет. Яғни тілді қолдана білу керек, қолдану керек. Тіл ауыздың ішінде оны шығару керек. Өте дұрыс сөз берді. Анастасия айтты ғой, біз мектепте үйретеді жа, мен өзім қуагермін. Бұл кімнің ұялы телефоны дейді. Бұл менің ұялы телефоным. Біз өмірде үйтіп сөйлемейміз ғой. Біз басқаша сөйлейміз. Өмірде қалай сөйлесеміз, солай үйрету керек. Тілді. Тілді. Сосын ауыз екі тіл болғаннан кейін, әрине, мынау неге тұрмыстық деңгейде деп айтады кейбіреулер мен үйретіп жүрген. Сол қазір мен өзіміздің ұлттық кітапханада мәміле деген клуб аштым. Сонда біз әр түрлі тақырыптарды талқылаймыз. Мәселен, айтайын енді ұлтаралық мәселелер, ұлтаралық неке деген сияқты. Сонда енді менің кітабым бойынша. Бұл енді өмірде кездесетін жағдайлар. Көрдіңіз ба? Сол тойда сөйлеу ол бір, қазада сөйлеу екінші. Ал енді біз өмірде тағы бір осындай нәрселерді талқылаймыз ғой. Сол өзіміз қолданыста болған бізге қажеттілігі бар нәрселерді соны үйрету керек. Әйтпесе біз мектепте оқулықты оқимыз да, тілді оқымаймыз, оқулықты оқимыз. Міне, мәселені қайдасыз. Тілді оқу керек. Сол соны айтамыз. Яғни, қанат аға, мені қараңыз, мен қазір Анастасияны да мәселені көріп отырмын. Бұл жігіттер тілді негізінде ортамен үйренген, ортамен. Яғни, отбасыда таныс тамыр арқылы, достар арқылы, сөйлесу арқылы меңгерген. Солай емес па? Оқулық арқылы емес. Тағы бір айтып кететін, сөйтіп сөйлескеннен тілді ғана үйреніп қоймай, қазақ халқының мәдениетімен, тұрмысы салтында үйрене білді. Яғни оның бәрілігі өзіра байланысы дейсіз ғой. Яғни бірақ дегенмен сіздер қазақ тілін меңгеру барысында негізінен орта арқылы бейімдедіңіздер қазақ тілінен, солай емес пе? Енді оны бәрі білу керек қазақша деп ойлаймын. Өйткені біріншіден Қазақстанда тұрасыз, екіншіден Қазақстан нанын жейсін, үшіншіден бүкіл Қазақстан жағдайын пайдаланып, қазақ сөйлемеген дұрыс емес. Кейбіреулер айтады, соңғы жолдамада Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқан, үш тілді білу керек, сол үшін мен бірінші ағылшын тілін үйренемін деп. Бірақ Қазақстанда тұрып ойламай ма, бірінші ағылшын тілін меңгергенше өз ана тілін біліп, және де басқаларға насихаттау керек деп. Мен ойым осы. Өте жақсы, өте жақсы. Орта дейсіз. Орта өзі үйретпейді. Орта өзі үйретпейді ғой, енді ортада жүрсеңіз де шетелге көшіп кетіп, Германияда жүрген жа біздің немістерді білем, қанша жыл тұрып жатыр, орыс тілімен күнігіп жүр. Әлді меңгерген жоқ. Орта өзімен үйретпейді. Бұл енді теріден жағы сынып кетпейді ғой. Адам ортада жүргенде адамдардың қалай сөйлегендерін сол қайталап сөйтіп үйренеді ғой. Олардың айтқандарын ұғып алам деп, сосын өз ойынды жеткізуге тырысады. Сөйтіп үйренеді. Солай ғой ортада. Қазақ айтқан носитель языка дейміз. Қазақ айтқан сөздері енді өзінің төл тілі болғаннан кейін ол айтады, басқа ұлт өкілдері соны қайталап үйренеді. Сол сөздерді сөйтіп үйренеді ғой. Орта адамды қалыптастыратын орта. Ортада тек тілді қолдана білу керек, бауырларым. Сендердікі ең негізгі. Негізгі тіл деген нәрсе отбасынан басталады. Міне бала бақшада, мектептерде жетіледі. Одан кейін жоғарғы оқу орындары менен мына ортада келіп ол қалыптасады өзінің. Міне ал сол сөйлеу арқылы жаңағы айтқаныңның жаны бар, ол сөзді айтамыз. Міне мектепте оқулықты оқиды, бірақ оқулықты оқығаннан кейін ол оқулықтағы оқығанды сен өмірде пайдаланбайсың. Сен пайдалансаң ғана, ал мына сіздер пайдаланып жатырсыздар. Яғни жаңағы сөзіңнің елбасымыздың үш тұғырлы тіл дегеніне 2006 жылда айтқан. Бірақ басты тіл ол мемлекеттің тілі болу керек. Жаңағы жаны бар. Өйткені тұрған еліңнің тілін бірінші білуің керек. Міне Абайдың сөзін әдейі алып келдім мен. Ұлы Абай өзге ұлттың тілін білу, ол адамды сол халықпен тең және еркін сезінуге мүмкіндік береді.
тілді неғұрлым білсең, сен сол ұлттың жан дүниесін, болмысын оғасын. Мені сендердің қазақ деген қалыққа деген көзқарастарының өзі сол тіл арқылы ұялайды. Ал тілің болмаса, сіз оны еш нәрсені ұқпайсыз да ұғындырып жеткізе алмайсыз. Ал тілді білуге сіздің сүйіспеншілігіңіз болу керек. Сіз қадірлей білуіңіз керек тұрған еліңді. Міне рахмет қадірлегендерге. Өте жақсы. Рахмет көп. Енді бізде бүгін тағы да студияда бірнеше қонақтар келіп отыр. Соның бірі Денис Мырза. Бұл жігіт американдық. АқШ-тан арнайы келді. Қазір 5-6 ай болды. Қазақ тілін меңгеріп жүр. Е? Ал Денис Мырза. Сөз өзіңізде. Қазақ тілін меңгеру оңай ма? Ойыстып бастайшы сұрақты. Оңай емес. Бірақ меніңше орыс тілінен оңайрақ. Орыс тілінен оңайрақ. Иә. Ал енді өте жақсы. Ал енді әдістемеліктер жетіп жатыр ма сізге? Методика. Сіз қалай үйреніп жатырсыз? Мен өзім мұғалыммын, мысалы. Біздің мектебімізде ең маңызды это орта хабарласу керек. Меніңше сонда егер сіз Қазақстанда тұрсаңыз, сіз практика, сізде практика бар. Бірақ меніңше мен бірінші қазақ тілін үйрене бастадым, мен Америкада туғанмын. Америкада көп қазақтар емес, жоқ. Мен ешкім хабарласу. Айта беріңіз. Дұрыс, Денис, айта бер. Сондықтан менде практика болған жоқ. Яғни АқШ-та сізде практика болған жоқ. А бірақ теория болды ма АқШ-та? Бір оқулықтар, кітаптар қазақ тілінде? Өкінішке орай, кітаптар аз. Аз. Методика жетіспейді. Мысалы, кітаптар орысша, қазақша бар, бірақ, конечно, американдықтар орысша білмейді. Қазақша білмейді, но бізге ағылшынша кітаптар керек. Өте жақсы. Яғни, мәселен, қазақ тілін меңгеру үшін, егер де басқа ұлттың өкілі болатын болса, ол бірінші орыс тілін меңгеру керек те, бізде сондай. Сонда сен орыс тілі арқылы қазақ тілін меңгересің. Себебі қазақ тілін үйрететін оқулықтардың бәрі қазақша, орысша. Ал енді Денистің айтып тұрғаны өте дұрыс. Қазақша, ағылшынша тікелей ондай оқулық жоқ қой, сіз таппадыңыз ондай, де? Яғни, ағылшындарға тікелей, тек ағылшын тілінде сөйлейтін адамдарға қазақ тілін үйрену біздің жағдайда, егер сен ортаға келмесең, практикаң жоқ болатын болса, іс жүзінде мүмкін емес болып тұр. Солай ма? Иә, солай. Бірақ өкінішке қарай мен проблемам бар. Себебі қазақша сөйлесу керек, практика керек, бірақ мысалы Алматыда, егер мен бірдеңе қазақша сөйлесем, айтсам, бәрі орысша жауап береді. Себебі олар неге ол орыс қазақша айтады деп ойлады. Асында, бірақ ол маңызды емес, егер желание бар, егер мен қазақша сөйлескем келеді, сонда жауап беру қазақша керек. Дәл сол сияқты Марина деген қарындасымыз келіп отыр бүгін. Жаңа біз Маринанда арнайы сюжеттен көрдік. Марина, Денисті сіздің ортаға қоспайсыздар ма? Қосамыз, бағанадан бері тілді қалай үйренуге болады деген сұрақтар қозғалып жатыр. Абай Құнанбайұлы айтқандай, адамда жан құмарлығы бар, тән құмарлығы бар. Жан құмарлығы ол білсем, көрсем, танысам деген құмарлық. Менің ойымша тілді меңгеруде ең біріншіден адамда тілге деген махаббат та, талпыныс та, ішіндегі бір ниет, ықылас болу керек деп ойлаймын. Сонда ғана адам кез келген тілді меңгере алады деп ойлаймын. Ықылас, ниет бір да, намыс деген болу керек та, намыс. Ол қалай, мен магазинге барып, дүкенге барып, бір дайте мне хлеб, анау мынау деп бір қазақ боп қазаққа орысша сөйлеп тұрсан, ұят емес па деген намыс болу керек. Егер де адамда намыс болса, ол өз ана тілін білу тиіс. Ана тілін білмеген ақылы жоқ, желіппас. Ана тілін сүймеген халқын сүйіп жарытпас деп бекер айтпаған. Міне, керемет, қараңыз. Міне, Марселен, шынайы, тілі жанашы ба? Марселен, сен енді Қазақстанның азаматысың, Қазақстанда туып өстің. Ал енді жаңа өзіңді айтып қалдың, афра қазақпын деп. Арық аталарың қай жақтан? Енді афра қазақтар деп, біз өзіміз қойдық өз жерімізге атымыз. Өткені біз қазақ тілін насихаттаймыз деп,
Бірақ біз өзіміз, ұлтымыз малилық біз, папамыз Африкадан келген, анам мен Германиядан келген, бірақ өз орыс, Германияның орысы. Ен, мен қазақпын. Өте жақсы, өте жақсы. Рахмет көп-көп. Ендеше ортаға келесі жұпты шақыруға рұқсат етіңіздер, қарсы алыңыздар. Ортада Ақын Аканович деген лақап атпен танымал әнші Андрей Сендриков мырза. Және де Санжар Аспендияр батындағы Қазақ ұлттық медицина университетінің студенті Батыр деп айтуға болады, қазір неге екенін айтып берем, Бақарат хан Жүсіп мырза. Қош келдіңіздер, қош келдіңіздер. Мен бірінші сұрақты Башаратқа қойғым келіп отыр, қоймас бұрын Башаратты таныстырғым келіп отыр. Былтыр Алматы қаласында бір оқыс жағдай болды. Енді біздің тақырыбы қатысы жоқ болса да Башаратқа қатысы бар, айтып кетейін. Оқыс жағдай болды. Мынау трамвай тоқтаймай жаңдай үлкен жол көлік апаты болды ғой. Сол трамвайды тоқтатып талай адамның өмірін аман алып қалған жігіт осы Башарат шапалағыр. Ватаны бірдің, жүрегі бір, жүрегі бірдің, тілі бір деп. Енді біз өзіміз Қазақстанда келдік, Қазақстанда тұрамыз осы жерде, тәрбие алып жатырмыз, мана сабақ оқып жатырмын Мед университетінде. Енді біз оны меңгеріп алуымыз, яғни Қазақстанның негізі бұл бірінші тілі деп ойлаймын. Мысалы Қазақстанда тұрам деп ойлаған адам, қазақ тілін меңгеріп алуы керек. Мысалы менің назарым, менің ойымша, мысалы Қазақстанда біз қазақша сөйлеуде, мысалы халқың қазақ сөйлегенде маған онап кетті, яғни мен оны өте жақсы көрдім. Яғни менің бір атам болған осы жерде қазақ атам. Яғни қазақстанлық атам болады, ол Қуанышбек Нұрмұханұлы деген адам. Ол иманды болсын, қайыс болып кетті бір қанша уақыт. Ол адам мені көп, яғни сен өрен деп жақсы көріп, қазақша сөйлеп, сөздерді, мағыналы сөздерді айтып беріп, ондай қылып мен қазақшаға, яғни өрен деп. Енді дайындық бөлімінде 4 ай қазақ тілін оқыдық. 4 ай қазақ тілін? Иә, 4 айдың ішінде әфтеде бүргін-бүргін сабақ оқыдық. Аптасына бірақ күннен оқыдық? Иә, бірақ күннен. Ал енді сол жерде оқу әдістемелік сіздерге жеткілікті болды ма? Қалай үйрендіңіздер? Мен өзім көпіні үйренгенде халқ арасында үйренгенмін. Қазақ тілін меңгеріп алған. Мен өзім әр уақытта халқың арасында болуын істеймін, халқымен жүруді істеймін. Ондай отбасылары, қазақтардың отбасыларына барып, отырып, әңгімелесіп, өз ағаларымды көрсем, сыйлап, бәрін ондай қылып үйренген мен. Яғни халықаралығында практика етіп өрген. Өте жақсы, мына өте жақсы. Басыр, бірақ дегенмен сен қазақ тілімен қатар тағы да 11 тілді меңгергенсің, қателеспесем. Иә, 11 тілді білемін, бірақ 8 тілді жазып оқып білемін. 8 тілді жазып оқып білесің. Яғни сенің о бастан тіл үйренуге бір бейімің бар ғой арнайы, бір өзі сондай талантты жігіт болып тұрсың ғой. Енді мен айтсам, енді мақтады демесеңіз, біз өз отбасымыздан, ұрпағымыздан, яғни қазірге дейін бір адам қалам тұта алмайды, ғылымы жоқ, яғни. Бірінші адам қалам тұтып, бірінші орында мектепті бітіріп, университеттерге кіріп, мен бір Қазақстанға кірісмедім, яғни конкурсты бұл жерге қалмын. Түрсияға да кірдім, Пакистанға да кірдім, Индияға да кірдім. Бірақ маған айтты, Қазақстанға кесең, тоғыр барып, тұра барып, Мед университетке түсесін дейсе, оның үшін Қазақстанды таңдаған мен. Енді Қазақстанды... Мені шапылағыңыз болды. Андрей, сіз тілді қалай меңгердіңіз? Бала кезімнен бастап, мен 22-ші мектепте оқыдым. Осы Алматыда. Алматыда, иә. Вот бұл мектепте көп өнер, тегін өнер үйірмелері болды. Мен барлығы қатысатынмын. Вот оның ішінде домбыра болды. Өте жақсы. Андрей, мектептегі әдістемеліктер, оқулықтар, кітаптар қаншалықты тиімді қазақ тілін үйретеді? Менің үйімде өте көп қазақтың оқулықтар бар. Бірақ өкінішке орай мен қазіргі таңда еркін қазақша сияқты сөйлей алмаймын.
Екін, өте жақсы сөйлеп отырсың. Жоқ, ну мен дайындалғанмын. Жоқ, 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 жаным, сенің ана неңнің произношение дейді ғой. Тіліңде, екпініңде, сөйлеуіңде сенде жақсы. Тек саған көбірек. Сен домбыраны сүйудің өзінде сендегі ерекшелік бар. Ілияс Жансүгіровтің өлеңі бар. Домбыра, сенде тіл бар ма? Домбыра, сенде мін бар ма? Мін болмаса тіл бар ма? Тіл жоқ деуге бола ма? Тілден де артық үн барды. Сен сол тілдерінде артық үнді мен керекті. Ақын-ақын шол қазіргі таңда тек орысша. Мен орысша ойлаймын. Айталады. Бірақ... Ай, домбыра қазақты қой айтып. Бірақ ол бұл бағдарлама үшін... Специально. Арнайы өлен шығарды. Қазақша орысша. Спешу обрадовать всех вас, бірлік болмай тірлік болмас. Отанымда, отанымда көп ұлттар өмір сүреді, ынтымағымен бірге бақытымыз келеді. Үйде! Артқы айылым берік болса, атын тулап не етерсің. Ағайында бірлік болса, жатымаған не етерсің. Үйде! Мынаңында керемес. Түз астын дәмін келтіреді, мақал сөздің мәнін келтіреді. Бірлік болсын, ағайында. Құрманғазының күйі, Балбырауын. Әл, ох, ол. Біздің тойымызда, мен тойымыз үшін бір өлен үрендім, сонда мен қазір ойнаймын. Адамды бірін-біріне жақындастырады, тіл деген адам ұғыстырады, жақсыны сезіндіретінде, жаманнан безіндіретінде осы құдіретті тіл. Ал қымбатты студия қонақтары, біздің бүгінгі бағдарлама осымен тәмәм. Ал дәл қазір мен өзімнің дәстүрлі сұрағымды қоямын. Қазақ тілін үйрену қиын ба? Ия, қиын, дейтіндерің сол жағыма өтіңіздер, жоқ қиын емес, қазақ тілін үйрену оп оңай. Бәрліктеріңізді тілді үйренуге шақырамын дейтіндеріңіз оң жағыма өтіңіздер. Қымбатты көрермендер, таңдау жасалды. Андрей Мырза өзінің позициясында қалды, оңай ештеңе жоқ, бірақ та бәрі бір тұрысу керек. Солай ғой. Көз қорқақ,
қол батыр демекші, әдетте біз жаңа іс бастап, өз өмірімізге өзгеріс енгізуге жүрексініп тұрамыз. Тіл үйренуге келгенде де сол үрей сезімі, сенімсіздік басым түсіп жатады. Алайда мақсат пен талаптың арқасында талай соқпақтан сүрінбей өтуге әбден болады. Бұл адам баласына табиғат тартып еткен ерекше сый. Сенбесеңіз, өзіңіз байқап көріңіз. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар.